Армысыздар, эфирде әйелдер айхабары және оның жүргізушілері мен Қырмызы Жексенбек және Мөлдір Нұрланқызы. Сәрсенбінің сәттігінде қайта жүздесіп отырғанымызға қуаныштымыз көрермен. Бүгін берерім ол хабар болғалы тұр, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Бүгін біз қазақ қыздардың ішінен ерекше дараланып психологиялық кітап жазып шыққан алғашқы психологиялық кітаптың авторы десек те болады. Кәмшат Бекжігітова ханымменен сұхбаттасамыз. Кәмшат ханым, студияға қош келдіңіз. Құрметті көрермен, өткен сәрсенбіде хабарымыз осы кісімен өрбеген болатын. Біз сол хабардың жалғасы ретінде сұрақтарды өткен хабардағыдай емес, ары қарай жалғасы ретінде жіберсек деген ойымыз бар. Егер көрмеген болсаңыз, біздің әлеуметтік желідегі Қазақстан Тараз телеарнасының көруге мүмкіндіктеріміз бар. Біз хабарымызды ары қарай жалғастыра берсек деген ойымыз бар. Өйткені әйелдің жыры да бітпейді, сыры да бітпейді. Біз бүгін түрлі тақырыптарда әңгіме қозғаймыз. Әйел туралы, отбасы туралы айтқаннан кейін баладан алысқа кетіп қала алмаймыз. Осы жерде бала туралы да, баланың тәрбиесі, балаларды неге үйретіп, қалай олардан біз ерекше тұлға жасап шығамыз. Сол жөнінде айтсақ. Бізге мысалы бұрын оқытқан жоқпыз. Иә. Жалпы менің балаларым да қазіргі таңда бір психологқа барып бір нәрсе болып жатыр деп айта алмаймын. Мен қазіргі таңда бұл қазір мына өзімді дамытып, өзіммен жұмыс істеп сондай уже бастағаннан кейінгі екіншіден бір бұл бала тәрбиесіне кірісіп жатырмын. Бала тәрбиесі деген мен бірінші балаларыммен жаңағы осы бір 4 ай болды, үлкен екеуі 9 бітірді, қызым ұлым, одан кейінгі қызым 7 бітірді. Екеуінің тапсырмасы қазіргі таңда өздеріңіз деп жатыр. Яғни оларға сұрақ беріп қойдым, мен кіммін, маған не істеген ұнайды, өскенде кім боламын. Міне осы сұрақпен жай ойланбайды, олар жазба жұмыс істейді қазір. Жаңағы жазба жұмыстың бізге не қажеттілігі, не пайдасы бар, мы ой жұмыс істейді, ойланамыз жазып отырғанда. Жай бетіп, сен кімсің өмірде дегенде бір ауыз сөзбен жауап беріп кету мүмкін, анауын айт деп бір 5 минут сөйлескенде айтылуы мүмкін, ал енді мен арнайы уақыт беремін, оларға жазғызамын. Жаз, кімсің? Менің балам, ол қайдан туды, балам 9 бітіргеннен кейін мектеп оқымаймын дейді. Кім боласың балам десем, не қайда барғың келеді деп сұрасам, жаңағы ол бизнесмен болғысы келді. Ол жаңа есту ашқысы келді. Ол бір кезде спортсмен болғысы келді. Сосын анан қарадым. Олардың өткен қазір ешқандай шектеу жоқ, барлық саланы керемет армандай алады. Яғни, ей, қайдағын айтпа, отыр десем, бала отырады. Бір айтады маған, екі айтады, отыр десең, ол бала бітті, армандауға да қорқа бастайды. Өзімізде болған нәрселерді, соттың баласы сот болады, жаңа қойшының баласы қойшы болады, әншінің баласы әнші болады деген сияқты бізде түсінік қалыптасқан. Сосын балам айттым, ал енді балам бизнесмен болғым келді екен, неге? Не үшін болғым келіп жатыр деген сұрақ қойдым. Сөйтсем, жоқ, енді ресторан жасасам бір нәрсе, енді ой шашыраңқы, соны жөндейін деп балаға бердім. Қағаз бір дәптерді жазды, бала әлі жазып жатыр. Ананы оқимын да, мен бір ух дейтін нәрсе тап көрген жоқпын әлі. Міне, мына бала осы ғой деген сияқты. Сонымен ол бала кішкене өзі ойлансын дегенмен, екі қызым да ұлым да жазып жатыр. Енді кішкентай балаға келетін болсақ, ең кіші қызыма, мен соған қарап көп нәрсе үйренемін. Ананы, иә, кіші ғана, ол бір менің мотиваторым десең де болады. Жаңағы содан бір керемет күш қуат аламын. Ода ешқандай шектеу жоқ. Ол қорыққанды да білмейді. Ол мынау мүмкін емес деген нәрсені де білмейді. Оған барлық нәрсе мүмкін, қол жетімді сияқты. Сосын мен оны еркіндікке, яғни біз дейтеміз, шашпа үйді шашпа деп артынан жинап бетіп, осы не жасай бересің, ол шашады үйді. Түгел шашуға оған еркіндік беріп қойғанбыз. Шашады. Тіпті үйдегі жаңағы балабақшадан келгенде суреттер жасап әкеледі ғой, бір залдағы тіпті қонақ келетін бөлмедегі бір нені өзінің стенд сияқты жасап қойған, жаңағы келіп суретін жабыстырады, жасап әкеген көрмесі оның дейміз. Ана қыздар жылайды оған, құртты ма, бойды құртты бір нәрсені депші. Жоқ, Японияда бұған мен не себеп көрді? Японияда мынандай бір не бар екен, балабақша. Баланы әкеп кіргізесің, 100 секция бар екен. Яғни ана бала кіретті 2 ай, 3 ай ананың ішінде жүреді. Құммен жасайтын нәрсе де бар, пластилинмен жасайтын нәрсе бар, сурет салатын бар, музыкальный аспаптар тұрған жер бар, жаңа киім үлгісін жасайтын бүкіл нәрсе бар екен, 100 шақты секция бар. Бала соның ішінде 1 ай, 2 ай айналып жүреді екен, дағы керегін ұстайды екен өзіне. Сосын сол салада керемет, сол салада өзін табады екен. Яғни менің балаларыма мен айтам, мектепті жақсы оқысаң, ол жақсысың сен.
бірақ жақсы оқымасаң, ол сонымен бітті деген нәрсе емес, балам. Сен жаман деген нәрсе емес. Қалай сен оқығың келеді, оқы. Яғни сен қазір жақсы оқысаң, апайыңды қуантасың, мені қуантасың, басқаны қуантасың. Жақсы оқып дегенмен. Ал егер де сенде басқа бір қызығушылық болып, сен сол салада кетіп қап, мектеп былай қалғатса, балам, ол сен бітті, сен жаман оқушы деген емес. Сен жалпы тіпті сол дипломды алмай-ақ та қой деймін. Жаңағы, мына мысалға бір ойбай финансист или бір нәрсе деген сияқты нәрсе түсіп, ондай маңыз емес, балам. Бір жыл жүр, екі жыл жүр, мен сені басқаша да оқытам. Өзім мысалға тауып беріп жасататын шығармын, жеке барып. Ең бастысы өзіңді тапшы деймін. Өзіңді тапта сол саланың ең мықтысы бол. Өмірдің мәні сонда деп ойлаймын өзімше. Өзім деп ойламаймын, ол солай. Өмірдің мәні... Яғни балаға мүмкіндік беру керек, ешқандай қоймау керек. Шектеу, мысалға шектеуді қоясың, енді бетімен жіберу деген сөз емес бұл. Яғни бұның баланың психологиялық тұрғыда өзін табуға келгенде ешқандай шектеу қоймауымыз керек. Болмайды, бүйтпе, сүйтпе. Біз сондай мен өстік қой жалпы. Біздің мамандығымызда қарап отырсаңдар, ата-аналарымызда таңдап берген. Иә. Сен андай болсаң, ғой, мысалы армандайды, сол кісілердің арманын жүзеге асырсын. Асырсын деген, иә. Мысалға мен сала не алатын, өзім таңдайтын болсам, баламды шіркін мынандай болса ғой деп біреулерге қарап қызығып жасатқым келетті, бірақ мен балаға тастадым таңдауды. Яғни өзің таңдайсың. 9-дан кейін оқығым келмей ме, жарайды балам. Сен маған бір нақты бір мынандай себеп тауып берші, оқымай-ақ қоятын. Яғни менің балам өзін тапты, мен сол салада дамытайын бұл баланы деген сияқты. Да? Егер балам тауып беретін болса, мен оқытпай-ақ қоямын. Жаңағы сол салада арнайы мамандар жалдайын ба, басқаша істейін ба, мен баланы сол салада дамытар едім. Өз саласының ең мықтысы ол. Кішкентай қызымды да қазір қарасам, жаңағы суретті жақсы салады, бір кездері бір киім, құдай-ау бір ойлап тауып киетін киімдерін қарасам керемет. Қазір мен қызым азанда ертең етес балабақшаға баратқанда орысы бар, қазағы бар, доброе утро, қайырлы таң, айқайлайды. Жаңағы, здравствуйте, сәлеметсіз бе дейді. Енді кейде өкінішті жағдай, біздің қазақтар көбінесе үндемей кетеді. Жауап қайтармайды. Жауап қайтармайды. Бізде де жиі болғасындай. Сонан кейін мен аламдағы жаңа қызым маған сұрақ қойды. Неге маған сәлемдесіп пе деп айтпады ғой мынау дейді. Сосын айтамын, ол естімей қалған ғой, естімейді екен, естімей қалыпты деймін. Соны естімей қалады деп ойлай ма, қызым айқайсап сәлемдесетін шығарыпты. Жаңа елдің бәрі естімейді деп ойлайтын болса керек. Одан кейін ол қыз айтады, мен принцессамын, мен бақыттымын, мен әдемімін деген сөздерді қазір ол айнаға қарап еркін айтады. Сосын орысша тисең терекке, тимесең бұтаққа. Я очень хочу дала, дей салады. Болды, жете ма, жетпей ма, ондай жоқ, комплекс жоқ ода шыққандай. Ұяттау мынау күледі деген нәрсе мүлдем жоқ. Сондықтан... Ол дұрыс деп есептейсің. Ол дұрыс. Сондықтан мен ойлайым, жалпы баланы еркін жіберу керек екен. Соны түсіндім. Еркіндік. Еркіндік керек. Еркіндік аса қажет. Өте қатты қажет бізге. Тамаша. Тамжат ханым, қызғаныш жайында айтсақ. Қызғаныш қажет па? Қызғаныштың пайдасы бар ма? Жалпы онымен күресуге бола ма? Нағыз қызғаншақтың бірі мен болған шығармын деп айтайын, иә. Айттық қой, мына өзін өзі жеңген адам, өзінің әлсіз тұстарын жаңағы жеңген адам ең бақытты адам деп сондай бір жаман әдетімнің бірінен айырылған адаммын. Яғни бұл қызғаныш деген қандай да бір сезімнен туады. Яғни қызғанышты мысалға егер әйел адамнан әйел адамға қатысты етіп алып қарайтын болсақ, ол күйеуін қызғану. Иә? Одан кейінгі нәрсе жалпы өмірде алып атсақ, өзіңнен сәлі өсіп кеткендерді қызғану деген нәрсе болады. Бұл мына жүректе бір нәрсе тұрады, қызғаныш, көре алмаушылық деген нәрсе. Бұл бір мынандай тас сияқты болып тұрады деп айтарым мен. Мен қазіргі таңда солай түсінеремін. Енді одан қалай айырыламыз? Кез келген, былай тренинг қып не қысақта болады мысалға, кез келген бойымыздағы жаман әдет бар. Соны аламыз да бір қағазға жазамыз. Ұнамайтын. Ешкім, мысалы мен көріп тұрған жоқпын, я болмаса қырмызынікін сіз көріп тұрған жоқсыз, сіздікін қырмызы көріп тұрған жоқ. Тура сол сияқты әркім өзінің жеке жаман ұнамайтын әдетін жазады. Соны жазамыздағы қандай болғың келеді? Бұның қарама-қаршылығы бар. Бізде өмірде кез келген нәрсенің ақ, қара, жақсы, жаман деген сияқты қарама қарсы нәрсесі болады, иә. Сол сияқты тура солай жақсы жағын жазамыз. Яғни қызғаныш, кеңпейіл, жаңағы көпшіл, иә. Солай жазамыз. Енді ол жай жазып қойғанда болмайды. Қызғанышты мен қалай жұмыс істеткізем? Жазғызамын жаңағы өздерінің бойындағы
жаман қасиеттерінің барлығын жазғызамын әдеттерін. Сөйтемін дағы соның қарама-қарсы жағына бірден 10 болама, 5 болама түгіл жақсы әдет. Соның қарама-қарсы әдетін жазғыздыртамын. Оны аламын дағы енді мынаны жырт. Болды. Рахмет. Мен 33 жасқа дейін, я болмаса 35 жасқа дейін жүргенде сендер менімен бірге болдыңдар. Мен әбден сендердің жемістеріңді көрдім. Жеткен жерім мен отырған жерім қазір. Сондықтан мен сендерден бүгіннен бастап қоштасамын. Ағыламын сендер. Иә. Мен бүкіл осы қасиетімнің бәрін өзімнің бойымнан шығарамын. Сөйтемін да орнына мен басқаша қасиеттер табамын. Басқаша әдетті пайда қыламын деп жыртып отырып, тура осылай сөйлеп отырып, жаңа жыртамыз да өртеп шығарамыз. Бұл психологиялық тұрғыда, яғни бұл тақырыпқа тағы да кешірімді қосса да болады. Кешір. Ренжіген адамдардың барлығында тура солай жазып, қаза бетіп қарасаң, ой, вроде ешкімге кек сақтап жүрген жоқпын. Я болмаса сақтап қалғандар бар, бір соған ғана өкпелеп жүрген сияқтысыз. Жазып отырғанда адамдардың ең азы 4-5 А4 форматта қағаз жазып шығады. Жылап еңіреп отырып, небір өкпесі, небір реніштері жаңағы пайда болады. Өздері ұмытып та қалған бар өмірлерінде. Оның барлығы қай уақытта, егер білесіз, сіз сол адамға ренжіген, бір 15 жылдан кейін сол адамды көргенде сақ етіп есіңіз кетеді. Мынаның жасаған маған сондай иттігі ай сол кезде. Ұмыттым десең де, бірақ көрген кезде есіңе түседі. Міндетті түрде бар. Көкейде бар нәрсе. Сонан кейін адам алады да жаңағының бәрін жазасыз, шығарасыз. Бұл мен ойлап тапқан емес, әлемдік психологтардың ойлап тапқан өткенді, жаңағы жаман өткен әдеттерімді, жаңа өткен өзің өмірге деген өкпеңді, адамдарға деген өкпеңді өзіңнен шығару деген бір әдет. Бұл өкпе деген, кек деген, жаңағы реніш деген, әдет деген нәрселер, бұл бір бүйрегің я бауырың сияқты ұсталатын нәрсе емес, бүйтіп кесіп, жаңағы ісік еместі алып тастап, кесіп операция жасатып жаңағыдай шығарып тастайтын. Бұл сезім, бұл адамның бойында қандай да бір оқиғаға қатысты болған бір сезімдер пайда болған. Сондықтан соны алып шығарып, жазып шығарып тастайсыз. Мен өткенімді өзімнен босаттым. Маған барлығын кешірген ұнайды деп жазып, жаңа шығарып, өртеп, жыртып істейміз. Содан кейін аламызда жалпы жазасын. Ойлану керек сол кезде. Маған осының бәрі керек па? Осының бәрін өкпекке қып сақтап жүргенде кімнің қай жері қисайды? Өзімнен басқа, я? Ойлап қалғанда өзімнің ғана жаным ауырды, жүрегім. Сол етіп бір шым еткен нәрсе пайда болады. Өкпе, кек деген сияқты нәрселерден аурулардың пайда болатыны. Өте бұл жалпы кез келген ауру адамның жаңағы мына өткеннен, яғни өткенге деген қандай да бір қалып кеткен дақ, өкпе, реніш. Сол нәрсе, сен оны уайымдап, уайымдай бергеннен адам ұйқыдан арылады, дұрыс тамақтан арылады. Әсіресе депрессия дейді ғой, жаңа менің жағдайымда да мысалға, түнде ұйықтамаймын. Мен бір 6 ай уақыт мен түнде ұйықтамаймын. Таңға дейін жылаймын, бүйтемін деп ешкімге айтпаймын. Ешкімге айтпаймын оны. Бір ана бір аянышты сорлы адам болып көрінгім келмейтін бір қазақтағы бір қанымызда бір қасиет қой жаңа намыс деген. Иә, сыртқа білдірмей, ішім түтін, сыртым бүтін болып жүрген адам. Далаға мүлдем шықпаймын, адамдармен араласпаймын. Терезенің бәрі жабық, жаңа ешкім көрмей ақ қойса екен, тез кеш батса екен. Яғни таңға дейін ұйықтамаймын, таң намазда Құдайдан бір нанғақша сұрап тілеп жылап еңіреп жатамын. Сөйтіп түске дейін балаларым сабақтан келгенше ұйықтаймын. Солар келеді ау деген уақытта тұрамын. Сөйтемін де ары қарай бір тамағымды істеп бір нәрсе өмір өтіп жатыр былайша айтқанда. Ол мен жүре беретін болса, мен ауру адам болар едім. Яғни бұл ұйқы деген нәрсенің өзі безер, иә? Ол түнгі ұйқы өзінше бір ерекше нәрсе. Қазір мен ол нәрсені өте алда айта кетеміз, жаңағы өте адам баласына қажетті, миды жұмыс істету үшін керекті дүние, мен ауру болар едім. Ауру болып өмір бойы біреуді кінәлар едім. Мен ауруған сол деп, жеткізген сол адам деп. Яғни өкпе деген нәрсе, реніш, кек деген нәрсе, бұл адамның, соны ұстап жүрген адамның өзіне ғана зияны тиеді. Басқаға, оны жасап кеткен адам мүлдем ұмытып та кетуі мүмкін. Өкпелеттім-ау деп ойламауы да мүмкін. Сондықтан орысша айтқанда пофигизм деген болады, ішкі. Яғни маған бәрібір, былайша айтқанда жеңіл қарау керек, жеңіл қабылдау керек ол нәрсенің бәрін. Қазіргі таңда көптеген отбасылармен, әйелдермен жиі-жиі сөйлесіп жүрсіз. Біздің қазақ отбасында қазақ әйелдеріне қандай проблема белең алып тұр?
сіздің пайымдауыңызша? Бұл жаңағы үлкен тақырып тағы да. Мен жалпы айтам, мына кітаптың әрбір тақырыбына бір-бір кітап жазатын нәрсе. Бұны мен бір қазір қазақ әлеміне әдеби жаңа бір әліппе ретінде жібергендеймін да. Жалпы осындай нәрсе бар, қысқа нұсқа. Жаңағы кейін таралуы да мүмкін. Бөлек-бөлек таралады. Мен оған сенімдімін, өйткені жеке-жеке тоқталатын нәрсе барлығы. Сонда жаңағы әйелдердің келген жаңа айттым ғой, хаттары мені тезірек кітап жаз. Өйткені мен жалғыз келіп жатқан алғыс хат күніне 15-20 алғыс хат алсам, сұрақ 100 сұрақ келетін шығар күніне. Бүйттім, сөйттім. Бұл бар ғой, бірінші кезекте жаңағы отбасы, жаңағы әйел адамға тікелей қатысты. Бірінші нәрсе біздің әйел адамдарының білімсіздігі. Біз білім дегенге әкеп қойып қоямыз. Диплом, қос-қос диплом бар адамды білімді деп ойлаймыз. Иә, дұрыс айтасыз. Сондықтан мен айтар едім, бұл жерде әйел адам бұл бір сырсандық сияқты, бір кітап болу керек өзінше. Күйеуі үйге келгенде оқып бітіре алмай жатқан, бір күні мына жерін танып біліп атса, ертесіне басқа қырын көретіндей. Яғни мен әйел адамдарға не деймін? Бірінші өзіңмен жұмыс істе деймін. Өзіңді жақсы көр. Еркек адам барын біраз уақытқа ұмыт, былай қойып қой барлық нәрсені. Сөйтті, мына кітапты оқисың ба, басқаны оқисың ба, өзіңді таны, біл қырсырыңды, өзің қызықты бол. Сол кезде сен 24 сағат күйеуіңнің телефонын аңдып отырмайсың. Өйткені сен өзіңмен жұмыс істеп, өз әлеміңді тауып алдың да, өзіңнің қырсырыңды танып біліп, сенің күйеуді аңдуға мүмкіндігің де жоқ, уақытың да жоқ. Қазіргі әйелдерде не? Бір ғана мида, жалпы мен айтам, мида бірнеше менеджер бар. Бірнеше емес, миллиардтаған менеджер бар деп. Бұны ғылыми түрде нейрондар деп айтып жатады ғой. Мен жаңа қазақша жалпақ тілде түсіндіру үшін менеджер деймін. Сенің басыңда, миыңда бірнеше менеджер бар. Сен тек қана сенде қандай менеджер жұмыс істеп отыр? Таңертең күйеуіңді жұмысқа шығарып салу, тамағын беру, балаларды жас мектеп или үйдегі жаңа балабақша. Күнделікті тірлікте ғана менеджер жұмыс істеп отыр. Басқа менеджерлер ұйықтап жатыр. Сен өзіңді тани басаш, бір менеджер ойнады. Міне әдемімін деп сені көзіңе көрсетіп, ішіңнен түрткі пайда бола бастайды. Одан кейін өзіңнің қырсырыңды аша бастасаң, ол кезде тағы да қосылады іске. Сөйтіп-сөйтіп келесің де сен тіл үйрен. Үйде отырсың, үлкен мүмкіндік, өзіңмен жұмыс істеуге үлкен мүмкіндік. Жаңағы жеңгем деп айттым ғой, мен осы бағдарламаны көрсе күлесін шығар, өзі туралы айтылған таны. Мен сол кісіге жаңағы мына Луиза Хейді танып білгеннен кейін кітабын, екі кітап бердім. Біреуін үйге келгенде сыйладым, екіншісін өзі барған кезде жаңа үйіне барғанда апарып бердім. Сонда жаңа мамам айтады, ой сен еркек, мен айтамын ғой, мә сен ананы оқымайсың ба, тыңдамайсың ба, ютубтан қарамайсың ба, сен ой сен еркесің ғой дейді маған. Сен еркесің ғой, сен сияқты қақтан, мен мыналармен бірге қақтан оқимын, қақтан бір нәрсе көресің дейді. Сосын бір күні үндемей үйіне барған кезде таңертеңнен кешке дейін сол кісі немен айналысады осы, мен еркен ақыры өзіммен айналысады екен дедім да. Бұл немен айналысады екен деп бақыладым. Бақыладым, әдеттегіндей тұрады, еркек ерін сағат ондарда өзі тұрады, енді оны ешкім не айтқан жоқ, жаңағыдай тұрады. Сосын бала шағаның тамағы, үйін жалай береді, жалай береді, кешке дейін жинай береді. Одан кейін бараттағы, сосын баратта тамақ істеу жаңағы, бала аш қалып қалуы керек, күйеу алып аш қалмау керек. Сосын кейінгі бір сериалды жібермей көреді. Мен еркемін. Оның күйеуі жаңа тамағын бәрін қамтамасыз етіп отыр ғой, ақшамен бас ауырмайды. Мен мысалға енді бала шағаның да қамын ойлауым керек, тамақты да істейсің, тамақты табуым керек. Оның кейін оған қосымша өзіммен айналысамын жаңағы. Білім аламын, ізденемін, үйтемін, қазір енді екі тіл үйреніп жатырмын қазіргі таңда. Сонда жаңа қарасам, мен еріккен екенмін да, ол ерікпеген жаңа, ол зайынты адам, қолы бос емес адам, шаруасы көп, сериал көреді. Әр сериалы бір сағаттан болатын, үндінің, түріктің, жынданып кетуге болатын киноларын көреді. Шын айтамын. Естісе тура, естіп кішкене не қылсыншы деп жаңа айтып отырмын да, жеттім деп. Қазір енді менің кітабымды оқып кішкене білмеймін, өзін өзі қолға алатын шығар, бірақ әлі де байқаймын, сериалдарды көп көреді. Мына оның кейін әлеуметтік желіде отыру деген дерт болды. Дерт. Өте жарайды. Керек дүниеңді ал. Мен мысалға қырмызыны тауып, мөлдірде мысалы мен өзіме керек нәрсені таба аламын. Оқып, өзіме сол жерден бір нәрсе табуыма болады да, а бұлар қай кейбір адамдар бар, комментарий жазып отырады ғой. Біреулермен ұрысып отыратындар бар екен. Жалпы мен бір 5-6 адамға тіркелгенмін, онда да бүйтіп көріп, қызыға мынаның парақшасынан, тіпті суретіне қарап та бір нәрсе үйренуге болады ау деген адамдарға бір тіркелген жайым бар да,
соның өзің қарауға уақытым жоқ, шынды айтсам. Тіпті өзім пост жазуға уақыт таппаймын да. Ал енді келіншектерге алтын сырға, жаңа қазіргі маған келіп жатқандарын айтам, одан кейін мына осы бағдарламаны көрсетем. Сіз өзіңіз қызықты болсаңыз, сіз өзіңіздің қырсырыңызды ашсаңыз, сіз ешқашан ер азаматтың жаңағы басқа жаққа кеткенін телефон қарау, аңду деген сізде болмайды да. Мысалға да, сен нені іздейсің, соны табасың, аңдыған сайын сен қандай да бір оқиғаға тап болып, түбі әкеліп ұрыс сенің айтқаның рас болып шығып көздегенің. Өйткені сен соны көздедің, сен соны күндіз-түні уайымдадың, ойладың. Ананың келген әрбір қылығы саған соны әкеп көрсетіп тұр да жаңағы. Біреулер киімі бір шығып қалса, шаршап кеп, енді расында еркек адам шаршап кеп тұрған шығар. Тіпті телефон көтермей қалса, мысалға, ол әкеліп, бітті, мұйда жұмыс істеп жатыр, мә, саған, бұл көтермеді, бұл бүйтіп жатыр, қазір сосын сөйтіп жатыр, сосын көтермей жатыр. Сен өзіңмен айналыс. Сен өз әлеміңді тап, өзің қызықты бол. Ер адам сенімен сөйлесуі қызық болады. Сен оны қинаға келмейге, ол өзі жүгіретіндей болу керек та. Саған ол басқа жағы қызық емес, сен қызықсың. Сенің әңгімен қызық. Сенен ер адамға не бір ақ ауыз, мен саған сенемін деп шығарсаш, мен саған сенемін деп оған қанат бірді. Мен сені күтіп отырамын. Онсыз да білет, үйде сеніп отырған адам күтіп отырған. Қандай әрекетке барса да оған сеніп отырған. Сол нәрсені құлағына бет жеткізу керек та. Ісіңмен, қимылыңмен, бір ауыз сөзіңмен болды. Бәрекелді. Сондай ақ, Кәмшат ханым, оңбалсаға да отырып қалып жатқанда қыздар бар. Оларға қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Кім болса соған алса болып тек кетуге дайын болып тұр. Иә. Өтпей қалды дегенше, күйеуге тию деген бір. Құрсын, күйеусіз қалды дегенше, одан да ажырасып келді деген нәрсе жақсы екен деп айтқанын да естіген. Жалпы бұл айтты, иә. Бұл нәрсе, мен айтар едім, тағы да қыздар өздерімен жұмыс істеу керек. Өзімізбен жұмыс істеу керек. Одан кейін психологияда бір нәрсе бар. Қалаған, кез келген қалаған өміріңнің сценарийін жаз. Біз жалпы актермыз, мысалға. Мысалға, сізге бүгін осындай нені кезеген сомдап шығасыз, е? Бұлай жатқанда, кинодағы, оны бұлай қарауға болады, кинодағы кез келген актерді алыңыз, или же кез келген әншіні алыңыз. Оған, мысалға, бір күн ән тақырыбы берілгеннен кейін, текст берілгеннен кейін, ол алатта бір орындайды да, оны бет жұлдыз болып, я болмаса жаңыр, керемет болып жеткізбейді ғой, бір ай, екі ай. Қайталау, дайындалу, ана образға кіреді, ол әнді сезінеді. Немесе жаңа актер рөлді сезінеді. Рөлді сезініп, бәрін өткізіп, бір керемет шынай өмірді сондай сияқты ғашық болып атамыз, бір рөлдерге. Тура сол сияқты саған қандай өмір керек, сол өмірдің жаңағы сценарийін жаз деп айтамын. Өзіңі қалайтын өмірдің сценарийін жазда, күнделікті қайтала, оқы, айнаға қара, сезін. Сол кезде, яғни бұны жаңағы авторын кім екенін білмейін, бірақ бұлай айтады. Бүгін, ертең кім болғың келеді? Бүгін сен өзіңді солай ұста дейді. Мүмкін бір өзімізге жақынырақ рөлдерді алуымыз керек шығар, мүмкін біреудің патшайым болып, елден ерекше ой ойлауы керек пе, керек жоқ па? Жоқ, былай. Өзінің мүмкіндікке қарай ойлаймыз. Сіздің мүмкіндігіңіз шектеусіз. Сіз білмейміз, біз білмейміз. Мен жалпы адам баласы... Мақсатсыз қиял болып ауыз біткеніз бе? Жалпы адам баласы, егер өзін табатын болса, мысалы Алла Тағаланың бізге берген, орыс айтқанда дар дейді ғой, мысалы талант, жаңағы ішіміздегі қырсырымыз, бұл бар ғой, біз өліп біткенше таусалмайды екеміз оның бәрін ашып шығарып. Ең бастысы табуымыз керек екен. Яғни сіз жаңағы кез келген қыздан сұрасам, қандай жігітті қалай десем, бизнесмен. Ақшасы көп, жұмыс арақ ішпейтін, темекі шекпейтін, жұмысы жақсы, спортсмен, дүниесі әдемі, бойы ұзын. Сен принц, былай шатқанда, қазіргі заманның принцін ал, жаңағы қанзаданы қалайды. Қанзада барып, алба-жұлба бір бабаягаға жаңағы мыстан кемпірге барып таппамайды ғой. Қанзада жаңағы қаншайымыз дейді. Тура сол сияқты, сен қаншайым болуың керек. Қанзаданы қалай дегенің қаншайым болуың керек. Яғни бірінші сен көз қарасыңды өз әлеміңді өзгерткенде сенің ортаң міндетті түрде өзгереді. Сен яғни қанзадалар жүретін ортаға тап болуың мүмкін.
болмаса сен өзіңді іздеп жаңағы бір мақсат қоясында солса, мен қыздарға көбінесе айтам, өздерің тауып мақсат қойыңдар. Сен мақсат қойғанда сен базарда я болмаса бір нелерде бүйтіп жүрмейсің бұрынғыдай да. Ана оты екі әйелдің басы қосылмаса үшіншінің соры дегендей, отыра қалып бір жаңа керек емес теманы әңгіме айтып, сен уже білім іздеп жатқан адамсың, сен өсіп жатқан адамсың, сен сондай адамдарды өз өміріңе тарта басасың. Бұл жалпы өмірде физикалық тұрғыда небір заңдылықтар бар ғой, сол сияқты тартқыз заңдылығы деген нәрсе бар. Алқаш алқашты тартады өміріне. Жазушы жазушыны тартады, әнші әншіні. Тура сол сияқты сен кімсің, сол адамды өзіңе тартасың. Қазір айналаңда қандай адамдар бар? Либо сен сол адамдарға қарап, соны өзгертуге, көмектесуге. Мен өзім солай айтам да, менің алдыма келген адам, мен оны қабылдамаймын. Қалай жылап атсын әңгімесін, мен ол адамға барынша әңгімемді айтып-айтып-айтып, оның бір 5 минутқа болса да көз қарасын өзгерте жіберемін. Сол сияқты, сен өзің өзгерген кезде, ортаң да өзгере бастайды. Ортаң өзгерген кезде, ханзадаға міндетті түрде енді айнаға қарап кешке дейін айтып отырып, мен әдемі, мен сұлымын, мен кереметін, маған мынандай адам керек, мынандай адам керек, мен бүйтем, мен сөйтем деп отырып алып, неғанда есіктен ханзада қағып келмейді. Сондықтан әрекет жасауымыз керек міндетті түрде. Арнайы бұл туралы жаңа қыздарға бір курс дайындап жатырмын. Сонан кейін қыздарды бір-бір ханзадаға сатамыз деген айтамын. Әрекет. Сіз жүзеге асып, біздің Қазақстанда оң жақта отырып қалған қыздардың санын азайтуына септігіңіз тиер деген ойдамыз. Мен жаңағы сұраққа қайтадан оралғым келіп тұр. Енді кішігірім ғана айтып өтіңізші, статистикаға бөліп жүздеген сізге сұрақтар келеді әйелдерден. Мәселе неде жатыр? Басын көпшілігі неде жатыр? Ақшада ма, қызғанышта ма, жоқ әйелдердің өз-өзін күте алмауында ма, білімсіздік біреу? Неде жатыр мәселе? Ең бірінші мәселе бұл білімсіздікте, екінші нәрсе отбасы мәселесі, яғни ақша жоқ. Жаңа күйім жұмыс істемей, күйім бетпейді, күйлеріне не қыла береді? Оның кейін әйелдердің өздерінде. Бетіп тыңдап отырсаң, әйел қызықсыз болып кеткен. Әйел қызықсыз болып кеткен. Яғни қызық емес, мен де жалығып кетемін ондай. Мяу-мяу-мяу әйелден былайша айтқанда, мен де жалығып кетемін, сіз де жалығып кетемін. Қош соны тыңдай бересің. Сол сияқты бұнда жаңағы әйел адам қызықсыз болып кеткенбіз. Сол әйел адам бір ерекше болуымыз керек, қызықты болуымыз керек. Оның бір қызықты болуы. Қызықты болу үшін, сондай ортаға түсу үшін, бірінші өзіңнен баста. Кез келген мәселе өзіңде, ішікте, өзің қандайсың. Мына сыртындағы адамдардың бәрі бұл менің айнам болды. Сыртқы нәрсенің барлығы, құбылыстың бәрі бұл менің айнам. Мен қандаймын ішімде. Бізде көбінесе бүйтеді ғой, сыртым бүтін, ішім түтін деп жатады да. Керісінше болу керек. Сыртыңыз сіздің, ол маңыз емес, іште керемет болып жатса, сізде ішіңіз бүтін, ішіңізде толыққанды махаббат, ішіңізде толыққанды мейірімділік, керемет, қуаныш, бақыт болса, сыртта тек қана соны шашып жүресіз. Яғни кез келген адам болмаса, әйел өзі бақытты болса, ол жан жағында нұрын шашып бақытты. Иә. Соның қандай да бір дәнін шашып-шашып кетіп жүрген жерінде. Пайдалы қыз-келіншектерге айтылатын мәліметтерде көп. Біз тағы да сізді осы таразға қонақ қылып, кеп қалқалан кезде міндетті түрде сізбен сұхбаттасамыз деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, Жамбыл облысы таланттылардан кем демесе кем, бұдан бұрын да білетін боламыз. Сондай таланттылардың қатарына сіздің де қосылғаныңыз біз үшін абырой. Көп рахмет. Қамшы ханым біздің жерлесіміз, қаламыз қарымды болып, әрі қарай әдемі дүниелер жазып, осындай өмірін өзгертетін адамдардың сондай бір сауабын алып отырудың өзі үлкен бақыт менің ойымша. Қамшат ханым, жазар дүниеңіз көп болсын, біз сізді оқи берейік. Келесі кездескенде сіздің екінші кітабыңызды күтетін боламыз. Екінші сатыға қарай көтерілейік. Көп рахмет сіздерге де, шақырғандарыңызға көп рахмет. Жаңағыдай туған жеріміз ғой былайша айтқанда. Қандай да бір ауыл-ауылды аралап, жаңағыдай сондай бір демеулер болып жатса, мысалға өздері ұйымдастырып, мен әрдайым тегін ешқандай несіз қол ұшын беруге дайынмын. Сіздерге көп рахмет. Сізге де келгеніңізге көп рахмет дейміз. Аман сау болыңыздар.